Саламатсыздар ма, қымбатты көрермендер, оқырмандар. Бүгін біздің сіздермен болатын әңгімеміз қарым-қатынас психологиясы жайлы болмақ. Оның ішінде оқу тәрбие процесіндегі қарым-қатынастың рөлі жайлы. Мен аты жөнім Мұсабекова Алдан Алтайқызы, Евразия ұлттық университетінің доцентімін. Қазір басқа оқу орталықтарында қызмет жасаймын. Педагогтық өтілім жарты ғасырдан астам. Сондықтан да мен бұл лекцияны оқуға қарсы болмадым. Өйткені менің бұл жағдайда тәжірибем жеткілікті деп есептеймін. Қарым-қатынас бұл адамның өміріндегі аса қажетті кезең. Себебі адамдар бір-бірімен жақсы қарым-қатынас жасау туралы жақсылыққа жетсе, бір-бірімен келеңсіз қарым-қатынас жасау арқылы жаңағы қиындыққа душар болып отырады. Сондықтан да қарым-қатынас жасаудың өзінің рөлі адамның өмірінде де, қоғамның өмірінде де айрықша. Қазақта айтады ғой, жақсымен жолдас болсаң, жетерсің мұратқа деп. Жаманын айтпай-ақ қояйық. Сондықтан да қызмет етіп жүрген ортада, немесе кез келген әлеуметтік ортада өзіміздің айналысып, сөйлесіп, араласып жүрген жолдастарымыздың, дос-жарандарымызбен болған жақсы қарым-қатынас бізге ылғи өмірде әдемі көрініс беріп отыратын сөзсіз. Біздің әрине бұл жағында көңіл күйіміз көтеріледі, елменен қарым-қатынасымыздың, жақсы қарым-қатынастарымыз артады, адамдармен сөйлесуіміздің өзі жеңілдеп, тіл табысуымыз жеңілдеп, өзіміздің жаңағы ортамызда өзімізге лайықты орын таба аламыз. Қарым-қатынас жайлы айтылатын әңгімелер, ғалымдардың зерттеулері өте көп, қаншама ғылыми еңбекті монографиялар жазылған, педагогтардың жазған монографиясы жеткілікті. Сондықтан да бүгінгі айтатын әңгіме бізге толық мағлұмат беруге тиіс деп ойлаймын. Соған үміттенемін әрине. Бұл жөнінде біз ең бірінші адамдар арасында қарым-қатынас және оның түрлері мен сипаттамасы жайлы біліп алғанымыз жөн. Адамдар арасында қарым-қатынас бұл адамдардың арасындағы бірлескен іс-әрекеттің қажеттігін туғызады. Бірлескен іс-әрекеттің, айтайық, байланыс жасалған адамымыз, сөйлесіп отырған адамымыз арқылы біз жеке өзімізге ғана қажетті істі жүзеге асырмаймыз, бірлескен іс-әрекетті жүзеге асырамыз. Яғни бірлесіп қызмет жасаймыз, бірлесіп бір ұжымда тәрбие жұмыстармен айналысамыз, әртүрлі басқа ұжымдарда өзіне тән қызметтің түрлерін жүзеге асыратынымыз сөзсіз. Бұл сол қарым-қатынастың арқасында болатын күрделі процесс. Екі немесе одан да көп адамдардың арасында болатын қарым-қатынастың арқасында адамдардың танымдық немесе эмоционалдық ақпарат алмасуы жүзеге асады. Адам өзінің көрген білгенін бір-біріне айту арқылы оның дүние танымы кеңейеді, оның өмірге деген көзқарасы жақсарады, білімі тереңдейді, дағдылары қалыптасады, әртүрлі жақсы дағдылары қалыптасады. Қазақта мақал бар ғой, жақсымен жолдас болсаң, жетерсің мұратқа деген. Жаманын айтпай-ақ қояйық, ал жаңағы жақсы дағдылар, жақсы адамдармен қарым-қатынас жасаудың арқасында жүзеге асады. Қарым-қатынас тұлғалар мен топтардың дамуына да әсер етеді. Тұлғалар деген кім? Тұлғалар деген жеке адам емес, жеке адам ғана емес, әлеуметтік ортаға әсер еткен, ықпал еткен, және өзінен кейін жақсы із қалдырған, тәрбие процесінде көптеген қызметтер сіңірген адамдарды біз тұлғалар дейміз. Тұлға деп айтайық, кімді айтамыз? Бұрынғы өткен біздің ақын жазушыларымызды, қызметтегі көрнекі қызметкерлерді, мысалға, немесе жаңағы түрлі педагогтарымыз біздің бала тәрбиесінде еңбегін сіңірген, кез келген мамандықтағы халыққа пайдасын тигізген адамдарды біз тұлғалар дейміз. Осы тұлғалар да қарым-қатынастың, ізгі қарым-қатынастардың арқасында дамиды, қалыптасады және дамиды. Қарым-қатынастың барысында адамдар танымдық хабарлармен алмасады бір-бірімен, жақсы ақпараттармен араласады, тәжірибемен алмасады, біліммен алмасады, әртүрлі дағдылармен алмасады. Соның арқасында біріне-бірі түсініседі, бірінің ой пікірін бірі қабылдауы жүзеге асады.
қарым-қатынастың негізгі қызметі деп мына бір үш түрін айтуға болады. Олардың біріншісі ақпараттық коммуникативті қызмет. Яғни айтқанда адамдар бір-бірімен ақпарат алмасады. Бірін-бірі таниды, бірінің білмегенін бірі түсінеді, үйренеді, екіншісінен өзіне қабылдайды. Мәселен, алыс жолға кетіп бара жатырыңыз дейік. Жолға кетіп бара жатқанда адамдар әртүрлі адамдармен кездеседі. Ұшақта болсын, пойыздарда болсын, автобуста болсын, кездеседі, сұхбаттасады, танысады, сұхбаттасады. Осының арқасында олар бір-бірінен ақпарат алмасады. Олар әртүрлі қызметтің адамдары болғандықтан, бірінің білмегенін бірі үйренеді. Өмірді тануы объектісі кеңейе түседі. Екінші қарым-қатынастың қызметі реттеуші коммуникативті қызмет. Ол адамдардың іс-әрекетін реттеу арқылы, біріккен әрекетті ұйымдастыру арқылы жүзеге асады. Бұл реттеуші коммуникация. Бұл деген сөз бір ұжымның ішінде, айтайық, бір мұғалімдер коллективі болсын, немесе басқа ұжым болсын, осының ішінде адамдар бір-бірінің әрекетін ести отырып, көре отырып, оның реттелуіне көмектеседі. Яғни біріне бірі ақыл айтады, жол көрсетеді. Әжептәуір едәуір тәжірибесі бар мамандар, тәжірибесі аз жас мамандардың іс-әрекетіне бағыт береді, бағдар береді, оларға ескерту жасайды. Осылайша қарым-қатынастың реттеуші коммуникативті қызметі жүзеге асады. Үшінші түрі қызметінің эффективті коммуникативті қызмет. Адамдар бір-бірімен кездесу арқылы, бір-бірімен сөйлесу арқылы, сұхбаттасу арқылы эмоционалдық аясы кеңейеді. Яғни адамның өзінің бойында, мәселен, бір адам тұйық мінезді дейік. Екінші бір көрші әңгімелескен адамы, сұхбаттасқан адамы өте көңілді, жадыраңқы, жайнап тұрған адам дейік. Бұлар екеуі ұзақ жолда бірге бара жатса, әрине мінезі тұйық адам қалай болғанда да әжептәуір ашылады, еліктейді. Оның да эмоционалдық аясы кеңейеді деген сөз. Адамдардың арасындағы қарым-қатынастардың ең негізгі мақсаты олар өзара түсіністікке қол жеткізу. Өзара түсініспеген адам ешқашан бір-бірінің жүрегіне жол таба алмайды. Адамдар, қазақта айтады, адам баласы сөйлескенше, жылқы баласы кісінескенше деген мақал бар қазақта. Бұл өте тамаша мақал. Бір-бірімен сөйлесіп, сұхбаттасу арқылы адамдар бірін-бірі таниды. Өзі қысқа ғана жолдың ішінде 5-6 сағат бірге жүргеннің өзінде кейбір адамдар бір-бірімен дос болады, таныс болады. Бір-бірімен мекен-жайын алмасады, адрестерін алмасып, телефон алмасып, тіпті ары қарай мәңгі бақи дос жолдас болып кетуі мүмкін. Немесе сондай-ақ қатынасқа түскен адамдар бірін-бірі тыңдап, түсіне білудің арқасында ішкі жан дүниесін біледі бірінің бірі. Жанашырлық сезім пайда болады, біріне бірі деген қамқорлық сезім пайда болады. Мұның барлығы осы қарым-қатынастың болуының, жүзеге асуының арқасында. Адамдардың басқаларға өз ойлары мен көзқарастарын түсіндіре отырып, түсініспеушілік, ұрыс керіс, дау-жанжал секілді жағымсыз құбылыстарды болдырмауға әрекет жасайды. Яғни біріне бірі сыр айта отырып, бір-бірімен сұхбаттаса отырып, басынан өткен оқиғаларды, келеңсіз оқиғаларын, мәселен, балалармен болған, балалардың ата-аналарымен болған, келіннің енемен болған, жұбайлардың бір-бірімен болған қарым-қатынасындағы келеңсіз жағдайларды бір-біріне жеткізе отырып, олар бір-біріне ұрыс керіс, дау-жанжалдан сияқты жағымсыз құбылыстардан қашудың жолын айтады. Ақыл айтады біреу екіншісіне. Тіпті қайсы біреуі, айтайық, бұдан былай қайырласпайтындай болып қатты ренжіген адамның өзі жанындағы сұхбаттасып отырған көршісінің айтқан ақылының арқасында райынан қайтып, өзінің қайсы бір қылықтарының дұрыс емес екендігіне көзін жеткізуі мүмкін. Бұл адамдардың арасында қарым-қатынастың жасаған үлкен ықпалы. Кешіріңіздер. Адамдармен жақсы қарым-қатынас орнату үшін не жағдай керек? Жақсы қарым-қатынас орнату үшін? Біріншіден, барлық адамдармен тең дәрежеде қарым-қатынас жасау. Дөрекіліксіз, жағымпаздықсыз қарым-қатынас жасау. Сұхбаттасушының жеке пікірін сыйлау. Бұйрық емес, өтініш деңгейінде қарым-қатынас жасау. Басқа адамның пікірін сыйлау және тәжірибесін қабылдай білу. Қандай керемет қасиеттер. Осыны жеке-жеке әрқайсысына тоқталса қараңыз. Барлық адамдар тең дәрежеде дөрекілікпен жағымпаздықсыз қарым-қатынас жасау деген не? Яғни айтқанда, адамдар сұхбаттасып отырған адамдар бірін-бірі түсініп отыру керек. Біріне бірі құрметпен қарау керек.
бірін-бірі тең дәрежеде қабылдау керек. Оның сөйлеген сөзіне дөрекі жауап беріп, немесе керісінше оған жағымпазданып, айтқан сөздің қайсысы болса да дұрыс деп қабылдап, оны қабылдауға тырысудың қажеті жоқ. Тең дәрежеде өзінің орнымен сұхбаттасу керек. Екінші, адамдардың сұхбаттасып отырған адамдар, сұхбаттасушы адамдар бірінің бірі пікірін сыйлау керек, әрине. Сыйлау керек, құрметпен қарау керек. Ой, сіздің айтып отырғаныңыз дұрыс емес. Мен мысалы ондайға қосылмаймын. Мен мұндай нәрсені ұнатпаймын. Мен мұндай нәрсені қаламаймын. Мен сіздің орныңызда бүйтпес едім деген сияқты сөздерменен ол әңгіме айтушы адамның көңіл күйін бұзып, оған қамшы салып, керісінше жаман қылыққа қарай итермелеу өте дұрыс емес. Үшіншіден, бұйрық емес, өтініш деңгейінде қарым-қатынас жасау. Мәселен, сөйлеушінің, сұхбаттасушының әңгімесін тыңдай отырып, оны жақтырмаған жағдайыңызда оған бұйыра сөйлеп, мұныңыз сіздің дұрыс емес, мұныңыз сіздің қате, бұлай етуге болмайды, немесе біздің қазақта мұндай әдет жоқ, сен өзің орысша оқығандықтан осындай нәрсені өзіңе жіберіп отырсың деп оған бұйыра сөйлеп, немесе сондай бір жеккөрінішті көзқараспен сөйлеп отырсаңыз, ол адам сіздің айтқан ескертуіңізді қабылдамайды. Керісінше оған, менің ойымша былай етсеңіз қайтетін еді. Қалай ойлайсыз, сіз былай қарым-қатынас жасағанда, сіз ол кісінің бұл сөзіне, немесе анаңыздың, енеңіздің, атаңыздың, жұбайыңыздың бұл сөзіне былай жауап бергеніңізде қалай болатын еді деген сияқты өтініш түрінде әңгімеңізді айтсаңыз, пікіріңізді айтсаңыз, қарым-қатынастың, бүгінгі қарым-қатынасыңыздың ол кісімен болған нәтижесінің жақсы болуы мүмкін. Басқа адамның пікірін сыйлап, тәжірибесін қабылдай білуіңіз керек, әрине. Бұл өте орынды сөз. Өйткені өзге жаныңызда айтып отырған, әңгіме айтып отырған сұхбаттасушы азаматтың өмір тәжірибесі мол шығар. Жаста болса немесе көргені мол шығар. Оның үйретушісі өте білімді адам шығар. Анасы керемет ақылды шығар. Атасының керемет айтатын әңгімесі қызықты, мағыналы шығар. Сондықтан ол кісінің мұнда айтылған әңгімесін, тәжірибесін қабылдаудың ешқандай сөгеттігі жоқ. Сіз оны өзіңіздің өміріңізге мысал етіп, өзіңіздің өміріңізге азық етіп аласыз. Қарым-қатынастың мәдениетін меңгерген тұлға өзімен қарым-қатынас жасайтын адамға құрметпен қарап, сыйластық білдіреді. Адамға сыйластықпен қарау жақсы қарым-қатынас жасаудың ең басты өлшемі болып табылады. Адамдардың арасында қарым-қатынастың ішіндегі ең қажетті түрі деп айтсақ та болады, бұл педагогикалық қарым-қатынас. Бұл деген сөз өмірге жаңа келген сәбидің жаңадан аяққа басып, өмірді жаңадан тани бастаған, бірінші сыныпқа жаңадан келген, ақыл-есі енді толыса бастаған жас баланың қарым-қатынас жасауына жол көрсету, бұл педагогтың ең басты міндеті. Бұл жерде әрине жақсы педагогтың рөлі айрықша. Жақсы педагог қандай адам? Ол қарым-қатынас жасаудың қыр-сырын түсінген, өмірлік тәжірибесі мол адамдар. Балаға деген махаббаты айрықша адамдар. Оларды жақсы педагог қатарында біз жатқызамыз әрине. Педагогикалық қарым-қатынас дегеніміздің өзі сонда педагог пен оқушының арасындағы әлеуметтік психологиялық олардың әрекетіндегі дербес психологиялық ерекшелігі. Қарым-қатынас стилінде мынандай көріністер байқалып отырады. Біріншіден, мұғалімнің коммуникативтік мүмкіндіктерінің ерекшеліктері. Бұл деген сөз мұғалімнің халықпен, баламен қарым-қатынас жасау мүмкіндігі ерекше болуға керек. Қазақша айтады ғой, баламен балаша сөйлесе алады деген сөз бар. Баламен балаша, ересекпен ересектей сөйлесе алады деген сөз бар. Бұл деген сөз адамдардың әрқайсының жас ерекшеліктеріне қарай сұхбаттаса білу. Екінші, педагог пен тәрбиеленушілердің өзара қарым-қатынасындағы деңгейі. Яғни айтқанда, сіз ересек болсаңыз, жаныңыздағы бала 6-7 жасар, 10 жасар бала. Сіз өзіңіздің ересек деңгейіңізде ғана сөйлессеңіз, ол баланың жүрегінен орын таба алмайсыз. Сіз оның сол баланың деңгейіне түсуіңіз керек. Ол бала сіздің деңгейіңізге көтеріле алмайды. Физикалық тұрғыдан көтеріле алмайды. Психологиялық тұрғыдан көтеріле алмайды. Ал сіздің тәжірибеңіздің молдығы, тәжірибеңіздің кереметтігі сонша, сіз өзіңіздің үлкен жасыңызды кішірейтіп, осы баланың деңгейінде ойлап, осы баланың деңгейінде сөйлеуіңіз керек. Сонда ғана сіз баланың сізді түсінуі жеңілге соғады. Бұл деген сөз өзара қарым-қатынастағы деңгейін анықтау. Үшінші түрі педагогтың творчестволық дербестігі. Бұл деген сөз әрбір
педагог әрбір әрекетте, әрбір қимылда, сөйлеуде де, қызмет істеуде де шығармашылықпен жұмыс істеу керек. Оның білетіні көп, білімі терең, бірақ оның шығармашылық деңгейі қандай? Яғни ол өз тарапынан жаңалық ойлап таба ала ма? Қажетті жерде өзі шешім қабылдай ала ма? Өзінің сол қабылдаған шешімі ортадан орын таба ала ма? Қызметі сізге сол әрекетке лайықты бола ма? Бұл педагогтың шығармашылық деңгейіне байланысты. Енді оқушылар коллективінің ерекшелігін де бұл жерде еске алу керек. Мәселен, бір сыныпта әрине бір-ақ бала отырмайды. Педагог бір ғана оқушымен жұмыс істемейді, бірнеше оқушымен жұмыс істейді. Қазіргі кезде тіпті жан шошырлық жағдай. 30, 25, 30 баламен жұмыс істеу керек. Бірақ осында коллективті педагог қалай ұйымдастырады деген сөз. Коллективі қандай, ұжымы қандай сол сыныптағы. Міне осыған да көңіл бөлу керек. Ұжымның ерекшелігіне қарай. Егер де ұжыммен жұмыс істеуде қиындық тудыратын ұжым болса, педагог өзінің жұмысын басқаша жолға қоюға тиісті. Ақылмен жеңу жағына қарай көшуге керек. Жаңа ашумен, айқаймен емес. Немесе ұжым ішіндегі белсенді оқушыны біліп алу керек. Осы балаларды көмекке тарту керек. Міне осындай ерекшеліктер педагогтың жұмысына көмек келтіре алады. Педагог пен тәрбиеленушілердің қарым-қатынасында белгілі бір дистанция болу керек. Дистанция. Бұл дистанцияның болуы мұғалім мен оқушылардың өзара әрекетіндегі бүкіл жүйені формализмге ұшыратады. Нағыз өрісфол жағдайға ықпал етпейді. Бұл не деген сөз? Бұл деген сөз дистанция болған жағдайда, яғни педагог оқушыдан біршама алыстап кеткен жағдайда, олардың арасында шығармашылық бірлестік жойылады деген сөз. Педагог бір жақта, оқушы бір жақта. Яғни айтқанда, оқушымен ойлау деңгейіңіз әрқилы болған жағдайда. Сіз үнемі оған жоғары жағынан қарап тұрып, мен мұғаліммін, менің айтқаным дұрыс, сен әлі білмей жатырсың, сен оған жеткен жоқсың, сен әлі қайда саған білу, саған мұны үйрену мүмкін емес. Міне осындай жағдайларда туындаған жағдайда оқушы мен педагогтың арасында едәуір алшақтық пайда болады. Бұл дистанция олардың шығармашылықпен жұмыс істеуіне, бірлесіп жұмыс істеуіне мүмкіндік бермейді. Керісінше, оқушылар мен педагогтың шығармашылық процесінің көрінісі бұл жерде байқалмайтын болады. Қорқыту арқылы қарым-қатынас жасау бұл тіпті қажет емес жағдай. Коммуникативтік жағдай туғызбақ түгілі бұл керісінше оны шектейді. Олардың қарым-қатынасын тежейді деген сөз. Оның өзі көп жағдайда не істеу керектігін емес балалар, нені істемеу керек екендігі жайлы көп ойланатын болады. Мәселен, мұғалім айтады, бұлай істемеу керек. Сенің бұл жасағаның қате, мұның сенің дұрыс емес. Бұлай істесең сен ешқашан оңбайсың. Бар сондай мұғалімдер кездеседі. Мен өзі мұғалім коллективінде көп істедім ғой. 10 жыл сол ұжымды басқарған кезім болды. Әртүрлі педагогтардың жағдайы кездесті. Педагогикалық шеберліктерін тырнақшаға алғанда көрген жағдай бар. Мұнда мұғалім өзінің оқушының алдындағы биіктігін көрсетіп тұрады. Бұл биіктік тырнақшадағы биіктік, нағыз биіктік емес. Сондықтан да қорқыту арқылы баланы, тағы да қайталап айтсақ, не істеу керекке үйретпейді қорқыту. Нені істемеу керек дегенге үйретеді. Оны үнемі ойының бір шетінде тұрады. Бүйтуге бола ма? Болмайды. Мынаны істеуге болмайды. Мынаны істеу. Сонда не істеу керек? Жоқ, өз бетінше ойлап, өз бетінше шығармашылықпенен ойлап табу деген сөз. Бұнда бұл жерде жүзеге мүлдем аспайды деген сөз. Нұсқау береді балаларға, балалардың творчестволық ізденісін де, жұмыс істеу мүмкіндігін де. Әсіресе мұғалім мен оқушының бірлесіп жұмыс істеу, шығармашылықпен бірлесіп жұмыс істеу мүмкіндігін бұл қорқыту әдісі жояды. Бұл енді тек қана мектепте емес, өзіміздің отбасы жағдайында да бұл әдістен қашу керек. Қарым-қатынас процесіндегі үрдісіндегі ең жақсы қарым-қатынастың түрі бұл достық ықылас негізінде құрылған педагогикалық қарым-қатынас стилі. Бұл өте үлкен табыс әкелетін стиль, әдіс. Оның өзі бірлескен оқу тәрбиесі қызметінде едәуір табысқа жеткізеді. Оның тиімділігі сонша, достық қарым-қатынастың арқасында оқушы мен педагогтың арасында эмоционалдық жақсы көңіл күй пайда болады. Олар педагогикалық нұсқаудан гөрі бірлесіп жұмыс істейтін достық әрекетті жүзеге асырады. Ең кең тараған қарым-қатынас стилінде
жаңағы айтқан дистанциялық қарым-қатынас. Мұнда тәжірибелі педагогтар да, мұны жай педагог, жас педагогтар да жиі пайдаланады. Педагогтың оқушымен қарым-қатынастың арасында маңызды көрсеткіш ретінде көрініс тауып отырған қарым-қатынастың барлық саласында сен білмейсің, мен білем. Мені тыңдаңдар, мен үлкенмін, менің тәжірибем бар, біздің позициямыз ерекше. Немесе отбасын алатын болсақ, біздің кезімізде мұндай нәрсе болмаған. Біз бүйтпейтінбіз, сөйтпейтінбіз. Біздің кезімізде балалар үлкен тек тыңдап отыратын. Қазіргі жағдайда бұл жағдаймен бала келісе алмайды. Өйткені қазіргі әлеуметтік орта мұнымен келісуге мүмкіндік бермейді. Себебі бүгінгі күні оқушыларға ең керек нәрсе, жасөспірім балаларға ең қажетті нәрсе шығармашылықпен ойлау. Өз бетінше ойлау, өзі ойлап тауып, өзі шешім қабылдау. Яғни айтқанда, болады ғой, ұстаздан шәкірт озыпты деген сөз бар ғой қазақта. Бұл осы күнге қажетті тірлік. Ұстаз нұсқау береді, шәкірт оның айтқанын нұсқау арқылы одан да үлкен керемет әрекет жасау тудыруы мүмкін. Сол сияқты ата-ана оған жақсы тәрбие берген ата-ананың баласы ата-анадан да озып кетуі мүмкін. Әрекеті жағынан әрине. Ақыл жағынан деп айта алмаймын, ақыл тәжірибе жағынан деп айта алмаймын. Әрекеті жағынан, істеген қызметі жағынан озып кетуі мүмкін. Бұл не деген сөз? Бұл балаға кезінде қаталдық емес, қорқыту емес, дистанция сақтау емес, ол балаға еркіндік берілген деген сөз. Бұл қарым-қатынастың өте ұқыпты, өте ұтымды түрі. Достық қарым-қатынас баланы әрдайым еркіндікке тәрбиелейді. Балалармен жұмыс істеген кезде көп жас мұғалімдер әзіл қалжың аралас арқылы қарым-қатынас жасауды өздеріне бір ұтымды тәсіл деп қабылдайды. Мұның қолайсыз жақтары да бар. Мұндай қарым-қатынас жасау жас мұғалімдерде бар дедік, және ол педагогикалық қарым-қатынасты тиімді ұйымдастыра білмеуден шығады. Бұл неден шығады былайша айтқанда? Жас мұғалім келеді, алдындағы балалар 7-8 жастағы балалар, 10 жасар балалар дейік. Мейлі жарайды 13-14-тегі болсын. Өзіне қарағанда анағұрлым жасы кіші балаларды көңілін табайын. Осы балаларды өзіме тартайын. Осы баланы өзіме қызықтырайын деген мағынада, деген ойменен ол әртүрлі әзіл қалжың аралас қарым-қатынас жасауға тырысады. Балалармен қалай болса солай, басынан сипап, сен осыны білмейтін бе едің, ой, сен осындай екенсің ғой, мұндай екенсің ғой. Немесе бізде педагог болған, коридорға дауыс естіліп жатыр. Ой, сендердің бұзықтықтарың бұзықтық па? Біз кезімізде, сендерден де өткен бұзық болғанбыз деген сөзін мен естіп қалғаным бар. Міне осындай жас мұғалімдердің арасында кездеседі. Қайталап айтамын, неге бұлай болады? Олардың мақсаты әрине педагогикалық қарым-қатынастың тәсілін меңгермегендігі. Мақсаты балалардың жүрегінен осылай етіп орын тапсам, балаларды өзіме қаратсам деген мағынадан туады. Бірақ ол үлкен қателік. Бұл жалған бедел, арзан бедел алуға тырысудан туған педагогикалық этикаға қайшы келетін педагогтық қарым-қатынастың түрі. Сондықтан мұндай тәсілден алыстау болған жөн. Біздің байқауларымызда көрсеткендей, әзіл қалжың араластың себептері не екен дейік? Қорытып айтқанда, біріншіден, педагог өзінің алдында тұрған жауапты педагогикалық міндетті түсінбеуден деген сөз. Кім педагог деген? Педагог үйретуші. Кім педагог? Педагог білімді адам. Кім педагог? Педагог тәрбиелеуші. Көрдіңіз бе? Міне осыны түсінген жағдайда ғана педагог мұндай әрекеттен алыстайды. Екінші, қарым-қатынас дағдысының жоқтығынан, яғни тәжірибесінің аздығынан. Немесе бүгінгі шейін осы мұғалім оқушының алдына келіп сынып есігін ашқанға шейін адамдармен қарым-қатынас жасаудың түрлерін аса жетік меңгере қоймағандықтан. Тағы да бір себебі класспен, сыныппен қарым-қатынас жасаудағы қорқақтық. Солармен қосымша байланыс жасаудың түрлерін өз бетінше ойлап тапқан түрі. Яғни мен осылайша қарым-қатынас жасамасам, мен алыстап кетеме деген сияқты қорқақтық. Педагогикалық жұмысты тастаған мұғалімдерден сұрау салған кезең болған. Бұл кезеңде олардың көпшілігі өздерінің коммуникабельділігінің кемшілігінен болғанын айтады, кемдігінен. Яғни айтқанда, балалармен қарым-қатынас жасау шеберлігінің кем болғандықтан, шеберлігі саяз болғандықтан мұғалім болып жұмыс істей алмай шығып кеткендер бар. Әрине, байқап отырсаңыз, педагог болып жұмыс істеу басқа қызмет істеулерге қарағанда өте қиын тірлік. Өйткені басқа қызметшілер бір өзі есеп-қисабын жүргізіп, бір өзі бір компьютермен жұмыс істеп отыра береді. Күні бойына сөйлемей-ақ қоя салады. Ешкіммен байланыс жасаудың қажеті жоқ. Жаңағы ресми сұхбаттар, ресми қағаздар, хаттар жазу арқылы қызмет атқарады.
Ал педагог күні бойына ертеден кешке шейін оның әрекеті оқушылармен тіл табысу, қарым-қатынас жасау, оның ата-аналарымен қарым-қатынас жасау, өзімен бірге жұмыс істейтін әріптестерімен қарым-қатынас жасау, ана өзінің қызметіне әртүрлі сұрақ қойып отырған, ескерту жасап отырған, өзінен тәжірибесі мол мұғалімдермен қарым-қатынас жасау, оларға жауап беру, міне осындай жұмыстар. Тек қана педагогтың жұмысы қарым-қатынас жасау үстінде жүзеге асатын болғандықтан, олар үшін қызмет істеу өте жауапты. Және оның соқпағы өте қиын соқпақ. Қарым-қатынас жасаудың қарапайым қарым-қатынас жасаудың дағдыларын қараңыз. Бұл жерде қарапайым қарым-қатынас жасаудың ең қарапайым түрлерінің кез келген адамға берер пайдасы мол. Мысалы, әсіресе мұғалім сыныпқа кірген кезде, аудиторияға кірген кезде, сыныпқа кіріп ешбір сөзсіз ақ, мимикамен ақ, көзқараспен ақ балаларды өзіне зейін аударта алады. Өзіңіз есіңізге түсіріп көрсеңіз, шулап отырған сыныпқа кіріп келіп, біраз уақыт үндемей тұрсаңыз, балалар өзі түсінбей қалады. Не болды деп, тып-тыныш бола қалады. Ал есіктен кіре сап, бұл не деген шу, қандай айқай, анау-мынау деп әңгімені бастасаңыз, балалар, анау ғой мынаны жасаған, мынау ғой мынаны жасаған, мен емес, өзі бастаған. Көрдіңіз бе? Апай, анаған қараңызшы, былай деп айтты маған. Сіз олардың осылайша дақпырт жасап, айқайға салып, өздерінің проблемаларын бар даусыменен сізге жеткізуге тырысып жатқанының куәсі боласыз. Бұл сіздің сабағыңыздың міндетті түрде кем дегенде 5-10 минут уақытын алады. Ал егер сіз кіре салып, үндемей қарап тұрып қалсаңыз, балалар тым-тырыс болады. Не болып қалды? Нағыз бірдеңе айтайын деп тұр ма? Деп қалады. Олар тыңдауға әзір. Содан кейін сіз оларға ешқандай ескерту жасамай-ақ, өйткені олардікі балалық қой. Әлгі 5-10 минут берілген үзілістің кезінде бір-бірінен айтылатын дау-дамайларының жалғасы ғой. Олардың әлі шешілмеген мәселелерінің шешіліп бітпей қалғандығының көрінісі ғой. Сондықтан сіз оларға үндемей қалғаныңыз, олардың осы жерден есін жинап, қазір үзіліс кезінің біткенін, сабақтың басталғанын осындай мимикаменен ақ есіне саласыз. Балалар жым болады, сабақтың басталғаны есіне түсіп, тыпырлап орындарына отырып кітаптарын ала бастайды. Келісесіз ғой? Келісесіз деп ойлаймын. Оқушыларға өтініш жасау, талап ету, ескерту, мадақтау, түрлі сауалдар қою, бұл да қажет нәрсе. Тілек айту. Мен сенен осындай нәрсе шығады деп ойлап тұрмын, оңашалап алған баланы ше. Осы балалардың ішінде саған үлкен үміт артып отырмын. Сен бәлкім осы шаруаны бітіріп тастарсың, қалай ойлайсың? Немесе, мына тақырыпты сен игере аласың ба? Қазір енді жеке оқушыларға шығармашылық жұмыс беріп жатқан кез ғой. Мына тақырыпты сен игеріп кете аласың ба деп жеке сөйлесу, өтініш жасап сөйлесу. Немесе, қазір кезде эссе жазу деген өте қиын болып жүр балаларға. Мысалы, сондай жағдайда қандай тақырып аламыз? Қалай ойлайсыңдар? Мына тақырып күн көріп, мына тақырып дұрыс па деп ойлайсыздар? Мәселен, ана тақырыбы бәріміздің анамыз бар, әжеміз бар. Осы тақырыпқа бірінші осы тақырыпқа қалам тартсақ қайтеді деп өздерінен жарайды апай, жарайды, мен жазалам деген бала тілектері шыға бастайды. Жүрегіңіз қуанады, мынау жақсы болды ғой дейді. Міне осылайша балалармен қарым-қатынас жасау, өзімен сөйлесе отырып. Әрине мен сенем сіздерге, сендердің жақсы шыққанда шығатындарыңа мен сенем деп артынан қолпаштап қойсаңыз, кішкене мадақтап қойсаңыз, онда баланың тіпті қиялына қанат бітіп шарықтайды деген сөз. Осылайша баланың творчестволық шығармашылық ойлауына еркіндік тудырып отыр. Бұл өте қарапайым дағды. Оның ешқандай теориясы жоқ. Бұл жай ғана адаммен қарым-қатынас жасаудың жолдарын білген адамның тірлігі. Екінші, дауыс ырғағын келтіре сөйлеу жаттығулары. Өзіңіз қалай әдемі сөйлесеңіз, балалар да солай сөйлеуге тырысу керек. Мысалы, оны қалай жасауға болады? Мысалы, мұнда кел деген сөзді бірнеше ырғақпен айтуға болады. Мұнда кел, қатал айтасыз. Мұнда кел, бұйырып айтасыз. Мұнда кел, сұранып айтасыз. Мұнда кел, жай сұранып айтасыз. Көрдіңіз бе? Осындай сөздерді мұнда кел, тапсырманы орындадың ба? Зейін аударуыңызды сұраймын, рахмет жаусын. Осындай бірнеше сөздерді баланың өзіне бірнеше түрде құбылтып айтуға тапсырсаңыз, бала өзі осы сөздерге мән береді. Былай айтсам, кейін өзі өмірде де, біз былай айтамыз ғой қазір. Ой, мен сөйлеуді білмеймін. Осы менің балам бір дөрекі сөйлейтін жөнін білмейді, мәнісін білмейді. Балаларымызға өзіміз ескерту жасаймыз. Сен осы не сөйлеп, не қойып отырғанын білмейсің осы.
Неге олай? Өйткені біз оған үйреткен жоқпыз. Қай сөздің, қай мимиканың, қай эмоцияның, қай дауыс ырғағының тыңдаушы адамға қалай әсер ететінін біз оларға үйреткен жоқпыз. Бұл өте қарапайым әдіс. Өте қарапайым тіршілік, бірақ біз соған үйрете алмадық балаларды. Сондықтан да балалар педагогикалық жағдайларда бұған үйретуге ерекше мән беру керек. Егер де үйде ата-анасы үйретпесе, біздің енді мектебіміз әрине көп ретте ата-ананың рөлін қолына алды ғой. Ата-ананың қолы тимей, ертеден қара кешке шейін жұмыс істейміз. Әрекетінің барлығы, ой өрісінің барлығы осы балаларды қалай асырайын, қалай жеткізем дегенге алып кетті дейміз. Қымбатшылықты айтамыз, ананы, мынаны, баланың көптігін айтамыз, ақшаның аздығын айтамыз. Сонда келеді мектеп немен шұғылданады? Мектеп неге істемейді дейтін сөздің кейбір жерде жаны бар. Мектеп тек қана тәрбие процесімен айналысады. Тәрбие процесін жүзеге асыратын педагогтар сондықтан жан-жақты білімді. Осындай қарапайым дағдылардан бастап үлкен теориялық жағдайларға шейін терең оқып келген мамандар. Бұл мамандарға қойылатын талап жоғары. Оқушыларға кез келген, мұнымен қатар оқушыларға кез келген тосыннан сұрақ қойып үйрену керек. Тосыннан сұраққа тез жауап беру. Неге келмедің? Жылдам айтсын. Неге бұлай болды деп ойлайсың? Кім айтады? Жауапқа, тосыннан қойылған сұраққа жылдам жауап беріп балалар дағдыланады. Ойланып тұруға. Сондықтан кім тез айтса, сол мынандай нәрсе. Поощрение, мақтау. Сондықтан бала үнемі жинақ отырады. Не айтып қалар екен, не қойып қалар екен. Бір кезде сондай бір әдістер болған. Класстың ішінде, сыныптың ішінде мұғалімдер балаларға доп лақтырды. Бала күтпейді қайсымызға доп келіп түседі дегенді. Доп түскен адамға сұрақ қойыла қояды, немесе одан жауап сұрайды. Міне осындай бұндайды спонтандық коммуникация дейді. Спонтандық, жылдам болатын коммуникация дағдысы. Осы да қалыптасқаны жақсы. Сөз техникасы мен логикасына да көңіл бөлу керек. Қысқа диалог бойынша жаттығулар. Адамдарды жұпқа бөледі да, біреу педагог, екіншісі оқушы. Ал енді оқушыға 5 минутқа тақырып беріледі. Сосын педагог пен оқушы бір-бірімен сөйлесу керек. Үйренсін. Мұғалімнің рөліне кірсін. Не сұрайды? Сонда сіз қарап отырасыз, айтасыз. Мына баланың мұғалімдік, тәрбие беру мүмкіндігі әжептәуір алда. Оның түсінігі мол. Бұл тәрбиеге жақын. Баланың барлығы бірдей педагог болмайды. Тіпті педагогтардың семьясында, отбасында өскен бала да педагог бола бермейді. Бірақ өмірлік педагог адамға керек, өйткені ол болашақ ата-ана. Болашақ бәрібір отбасының педагогы олар. Біз білмейміз дейтін ата-ана көп. Неге? Өйткені оларда педагогтық дағды жоқ. Кез келген педагогтың психологиялық білімі, кез келген ата-ананың дағдысы, кез келген ата-ананың педагогтық дағдысы жасынан қалыптасу керек. Ал оны қалыптастыратын да осы мектеп қабырғасы. Осы педагогикалық қарым-қатынас деген түсінік, теория, сонау өткен ғасырдың 60-шы жылдарында пайда болған. Ол кезде керемет көп жаңағы советтік ғалымдар, кеңестік ғалымдар осы тақырыпқа өте көп еңбектер жазды. Біз кезінде әйтеуір соларды талғап оқып жаттық. Педагогикалық қарым-қатынастар педагог пен оқушылардың арасындағы нақты психологиялық контакт деп түсіндіріледі. Контакт жасау, бірлесіп оқушы мен педагогтың арасында. Бұл әрине тұлғаның қалыптасуының үлкен мүмкіндігі. Тұлғаны дамытатын да, қалыптастыратын да, дамытатын да осы педагогикалық қарым-қатынастар. Педагогикалық тәжірибені талдай келе, тәрбие мен оқытудың міндеттерін шешу барысында туындайтын қиындықтар осы қарым-қатынасты дұрыс орната алмаудың кесірінен болады. Педагогикалық үрдіске, процеске қатысушылардың әрекеттері негізінде пайда болатын қатынастар осы жеке тұлғалар арасындағы, ұжымдар арасындағы қатынастардан туады. Ол оқушының барлық тұлғасын барлық қоғамдық құрылыстың жиынтығы болып қалыптастыратын тәрбиелік мәні маңызды екені сөзсіз. Жеке тұлғаның дамуына қоршаған орта үлкен әсер етеді. Жеке тұлғаны дамытады да, қалыптастырады да. Мысалы, бұны жеке тұлғаны ғылыми тілде пансификация деп атайды. Тәрбиенің пансификациясы деген адамның қажеттіліктерін, мақсат мүдделерін бағалаудың критерий ынта-ықыластарынан тұрады. Жеке тұлғаның құндылығы да жақсы қасиеттерінің болдығында. Жеке тұлғаны біз неге қатты құрметтейміз? Неге қатты сыйлаймыз?
неге көп оқимыз ол кісіден, неге көп тағылым аламыз жеке тұлғадан. Біздің оқып үйреніп жатқан адамдарымыздың бәрі жеке тұлғалар ғой. Қайсысын алсақ та, сол Әл-Фарабиден бастап бүгінгі күнгі мықты педагогтарға шейін. Сол Қорқыт Атаның өзі керемет тұлға емес пе? Біздің бұрынғы жырауларымыздың өзі жеке тұлға емес пе әрқайсысы? Неге біз оларды өмірімізге негізгі бағыт етіп аламыз? Неге ол кісілердің кез келген сөзі біз үшін аурудың дәрісімен бірдей? Неге біз кез келген сөзін еңбегімізде, іс-әрекетімізде пайдаланамыз? Себебі олар бізге шығармашылыққа жол ашады, қиындықты жеңуге мүмкіндік береді, тәрбиелеудің жолдарын үйретеді. Педагогтар мен тәрбиеленушілердің арасында кездесетін көптеген қиындықтардың түрі бар. Біріншіден алғанда, жалпы қарым-қатынас дегеніміз ол адамзат өміріндегі маңызды сфера десек, қарым-қатынас мәдениеті болса, қоғамдық қажеттіліктер негізі туатын адамның білім, тәрбие, әлеуметтену деңгейін көрсететін мінез-құлық мәдениетінің түрі. Қарым-қатынасты манадан айттық, біз басты мақсаты өзара түсіністікке қол жеткізу. Бұл деген сөз басқа адамның жан дүниесін түсініп оған өзінің ойын дұрыс жеткізуге мүмкіндік береді. Отандық ғалымдар осы қарым-қатынастың негізгі өлшемін былай деп айтады. Біріншіден, бұл психикалық контакт, яғни тұлғаның бірін-бірі қабылдауы. Екіншіден, хабар алмасуды вербальды немесе вербальды емес тұрғыда қалыптастыру. Өзара әсер, өзара бірлескен іс-әрекет. Бұның барлығы адамгершілік сезімдерді дамыту үшін қажет деп есептелінеді. Қандай қиындықтар дегеніміз педагогикалық қарым-қатынаста байланыс орната алмау қиындығы. Сабақта оқушыларды басқара алмау. Оқушылардың қарым-қатынасын басқара алмау. Педагогикалық міндеттерге сәйкес қарым-қатынасты құрастырып, өзгерте алмау. Байланыс орната алмау деген сөз не? Яғни оқушылар мұғалімді тыңдағысы келмейді. Үнемі шулап отырады, арасында ешқандай байланыс жоқ. Сондай кезеңдер болады, балалар шулап отырады, мұғалім соларға қарап отырады. Ештеңе ешқайсы тыңдамайды оны. Әсіресе үлкен өкінішке орай, орыс сыныптарындағы қазақ тілі сабақтарында осындай жағдай өте жиі кездеседі. Себебі қазақ тілі сабағынан беретін, әсіресе ауылды жердегі қазақ тілі пәнінің мұғалімдері аса жақсы орысша тілді меңгермеген. Таза орыс сыныптарына барған мұғалім оларға жеріне жеткізіп сөйлесе алмайды. Қиындықтар келтіреді. Мен бұларды мұғалімнің кемшілігі деп айтпаймын. Бұл мамандардың тапшылығынан болған тірлік. Байланыс орната алмаған жерде әрине тәртіп болмайды. Тәртіп болмаған жерде еңбек әрекетінің өнімділігі болмайды. Сабақта оқушылардың қарым-қатынасын басқара алмау. Бұл да педагогикада қиындық келтіретін нәрсе. Балалар бірін-бірі түсінісе алмайтын балалар болады. Үнемі ұрыс-керісте жүретін балалар болады. Шыға сап төбелесетін балалар болады. Тіпті кейде біз өтірік емес, педагогтың оқу орындарында, мектептерде, жалпы білім беретін мектептерде қыздардың да топ-топ болып бір-біріменен разборкаға былайша айтқанда түсетінін ескеріп жатамыз. Ана мектептің қыздары мен мына мектептің қыздары төбелесіпті деген сөздерді естіп жатамыз. Біздің заманымызда мұндай қыз болмаушы еді деп біз сосын өзіміздің заманымызды мақтап, мына заманды кінәлай бастаймыз. Неге? Кімнің кемшілігі осы? Қарап көріңізші, бұл сабақта оқушылардың қарым-қатынасын басқара алмағандықтан болған нәрсе. Ұжымды қалыптастыра алмағандықтан болған нәрсе. Ұжымдық татулықты, ұжымдық бірлестікті, ұжымдық сыйластықты қалыптастыра алмағандықтан болған дүние. Педагогикалық міндеттерге сәйкес қарым-қатынастарды құрастыра алмау және өзгерте алмау. Яғни педагогқа не нәрсе керек? Қандай міндеттер педагог жүзеге асыру керек? Міне осы қарым-қатынасты құрастыра алмағандықтан, өзгерте алмағандықтан осындай қиындықтар туындайды. Өз міндетін өзі жақсы түсіне алмағандықтан деген сөз ғой. Өзін өзі қажет жағдайда өзгертуге келтіре алмағандықтан деген сөз. Оқушының ішкі психологиялық позициясын түсінбеу, яғни оқушының жан дүниесін түсінбеу деген сөз. Өздеріңіз көріп жүрсіздер, ылғи көрсететін бір фильм бар. Оқушы үнемі сабаққа кешігіп келеді, неге кешігіп келетінін мұғалім білмейді, алақанын ашып қойып, оны линейкамен ұрып отырады. Бір рет, екі рет, үш рет. Bir күні велосипедпен келе жатса, әлгі оқушының үйінен жүгіріп шығып бара жатқанын көреді, екінші інісінің киімін ауыстырып. Көрдіңіз бе? Сонда оқушы сабаққа бару үшін түскі шейін оқыған інісінің немесе ағасының көйлегін ауыстырып кию керек екен. Екеуі ара бір көйлек.
Сол жерде мұғалімнің қателігі неде болып тұр? Ол сынып оқушыларының әрқайсының жеке ішкі психологиялық ерекшеліктерін түсінбеуден. Неге ол қабағын үнемі түйіп отырады? Неге ол үнемі кешігіп келеді? Жағдайы қандай, жайы қандай? Жеке онымен тіл табысып, оның ішкі жан дүниесін ақтаруға, ішкі сырын айтуға мүмкіндік жасамағандығы, оқушымен тіл табыса білмегендігінің арқасы. Бізде мұндай жағдайлар көп қой. Әкесіз балалар болады класс сыныптың ішінде. Немесе отбасында жайсыз жағдайлар көп кездесетін балалар болады. Түнімен ұйықтамайтын балалар болады сондай жағдайдың кесірінен. Немесе ата-анасының бақылауы болмайтын балалар болады. Түніменен телефон ойнайтын, компьютерде отыратын балалар болады. Көрдіңіз бе? Бұл біз анау сабаққа дайындалмаудың себебін түсінудің бірден бір себебі әрбір оқушының жеке жағдайына бойлап қарау, жеке психологиялық жағдайына көңіл бөлу. Осыны түсінбегендіктен осындай түсіністіктің болмауы педагогикалық қарым-қатынаста қиындықтарды кездестіреді. Ал педагогқа бәрібір болады кейде. Білмеймін, оқымайды балаңыз. Мынау, мен қанша айтсам да түсінбейді. Неге түсінбейді? Адам баласының түсінбейтін жері бар ма? Түсінеді, адамның кез келген адам түсінеді. Бір құрып кеткен наркоман, басында басқа бір нәрселері бол адам болмаса, жай адам, өмір сүріп жүрген адам түсінеді. Тек оны түсіндіре білудің өзі үлкен әрекет. Оның үстіне бұл әлі жас бала ғой, жас шыбық сияқты. Бұлай да ие аласың, бұлай да ие аласың. Үлкен кісіне бәлкім түсіндіру қиын шығар, жақсы жолға салу қиын шығар. Ал жас баланы иіп келтіру. Бар ғой Ибрай Алтынсариннің әңгімесінде. Неге әке мынау ағаш қисық, неге мынау ағаш түзу дегенде, қарағым, мынау түзу ағаш бапталған, күтілген ағаш, уақытында су құйылған, уақытында көңіл бөлген бұған. Ал мынау қисық ағаш бапталмаған, бетімен өскен ағаш. Сондықтан бұл қисық. Сол сияқты сен де ата-ананың тәрбиесін жақсылап тыңдасаң, өзіңе қабылдасаң, түзу ағаш түзу болып өсесің. Қабылдамай өз бетіңше өссең, сен қиын боласың. Керемет емес пе? Сонау 18 ғасырда бұл кісінің бізге тастап кеткен үлкен көмегі. Өзінің психологиялық жағдайын басқара алмайтын оқытушылар болады. Өзінің психологиялық жағдайын. Түсініңіз бе? Білім бар, ал мінезінде кемшіліктер көп. Тез ашуланады, тез шамданады, кісінің айтқан нәрсесін қабылдай алмайды, балалық кейбір еркеліктерін көтере алмайды. Мен ойнайын деп отырсың ба, мен мазақ қылып отырсың ба деген сияқты. Міне осындай өзінің психикалық жағдайын басқара алмаудан қиындық туады. Бұл қиындық өте үлкен қиындық деп айтсақ болады. Педагогикалық қарым-қатынастың ерекшеліктері бар. Олар не? Ең бірінші, мұғалімнің бейне имиджі болу керек. Егер сабақты белсенді, білімді оқытушы оқыса, ол оқушының пәніне оқушының қызығы арта түседі. Мысалы, мен өз басымды алатын болсам, тарихты өте нашар білдім. Себебі бізде тарихтан берген мұғалім ұстазымыз, енді ол кісі қайтыс болып кеткен шығар, қарт кісі етін. Ол тек бізге қарап отыратын. Біз шулап отыратынбыз. Біз өзіміз білгеніміз істеп, әңгі айтқанымыз, әңгіме айтып, ұрысқанымыз ұрысып, ол кісі столға былай қолын қойып алатында, бізге қарап отыратында, бір уақытта мә деп айқайлайды. Ол бізді қой болдыңдар деген сөз ғой. Міне осындай етіп біз тарихтан оқытқан кісі болды. Мектепте кадрдың тапшылығы болды ма, осындай жағдай болған. Біз енді ол үшін ол кезде бұрынғы кез, сонда өткен ғасыр, ешкімге кінә артып жүрген жоқпыз. Қазірге дейін ата-аналарымыз сауатты кісі емес, тұра жүгіріп ескерту жасап, жауап жасайды. Біз содан оқып шықтық. Сондықтан да біздің тарихтан біліміміз өте нашар болып шықты. Ал керісінше физикадан, химиядан берген мұғалімдеріміз ол кезде, ой, қандай қаталдығы да бар, талап қойғыштығы да бар. Көрдіңіз бе? Мұғалімге көп нәрсе байланысты. Сосын мұғалімдердің киім киісі, жүрген жүрісі, сырт бейнесінің өзінің оқушы үшін үлкен парасат мүмкіндігі бар. Ондай мұғалімдерді оқытушы қатты тыңдайды, сыйлап қарайды, құрметпен қарайды. Мына кісінің айтқан сөзін тыңдайыншы, не деп тұр екен дейді, мән береді. Көрдіңіз бе? Осындай бейне имидж әрбір педагогта болу керек. Бұл мұғалімнің өзінің беделін көтерудің үлкен жолы. Қазіргі кезде оқытушының рөлінде алда отырған балалар рөлінде алда отырған оқушылар алдында беделді бола алмайсың. Сондықтан әрқашан ізденіп, сөзі мен ісі бір болу арқылы беделді асыруға болады. Қазіргі кезде киіммен жүріс тұрыспен да
ала алмайсың, өйткені ол қазір тапшы болмай қалды. Қазір халықтың жағдайы жақсы, жақсы киінеді, жақсы жүреді. Қазіргі кезде көп мән беретіні оқытушының ізденгіштігі. Басқалар білмейтін нәрсені айтып тұрғандығы. Оқушының аузын аштырып таңғалдыратыны, және сөзі мен ісінің бір жерден шығатыны. Мынандай болу керек, мынандай болу керек деп айтумен ғана шектелмей, өзінің сондай болатындығы туралы. Ол кісі өзіне мынандай болып, жаман болып жүруді допускать етпейді, өзіне жібермейді ондай нәрсені. Сондықтан ол кісі бұндай кешірмейді деп қарау керек. Көрдіңіз бе? Міне сондықтан сөзі мен ісі бір жерден шығатын ізденгіш мұғалімді оқушы жақсы қабылдайды, тыңдайды. Технологияның түрлерін жақсы білген оқытушылар аса құнды. Олар белгілі бір жағдайда балалардың дұрыс мінез-құлқын қалыптастыра алады. Өйткені ол баладан көп біледі. Ал оны істеу үшін мұғалімге үлкен ынталылық керек. Ол баланың үнемі алдында жүру керек. Ынталылық педагогтық қарым-қатынастағы ең басты қарым-қатынастың ең басты мақсаты. Ынта деген, құмарлық деген бір нәрсені білуге, бұл өзі білімді меңгерудегі аса қажетті қасиет. Оқытушының ауызша сөйлеудегі шешендігінің де рөлі ерекше. Шешендігінің. Оқытушы ретінде, ол маман ретінде ешқашан кітапқа немесе жасалған конспектісіне қарамауға тиісті. Ол оқытушыны тыңдай отырып, оқытушының айтқан сөздерін естіген кезде, ол өмірге жаңа келген, жаңа сөздерді естігеніне көзі жету керек. Бұл мұндай сөзді бұрын білмейтін. Мына кісі айтып тұр, көрдіңіз бе? Қандай сөздік қоры керемет сөз. Бұл не деген сөз, көрдіңіз бе? Сондықтан да баланың, оқушының сөздік қорының тереңдігі, шешендігі педагогтың қарым-қатынаста рөлі зор екен. Баланы өзіңізді тыңдаттыру үшін сіз баладан сөздік қорыңыз аса көп болу керек, және баладан гөрі анағұрлым шешен сөйлеуіңіз керек. Бізде мұғалімдер туралы айтады ғой, ой, біз мұғалім емеспіз, немесе мұғалімге сөз берсе, ал енді 45 минут тыңдаңдар деген сондай бір халық арасында қалыптасып кеткен сөздер бар. Немесе әдебиеттің мұғалімдері болса, сөз айтуға шықса, сөйлеп болғаннан кейін екінші бір математиканың мұғалімі айтады. Біз енді әдебиетші емеспіз, біз енді тілші емеспіз, біз өйтіп көп сөйлей алмаймыз, біз енді әйтеуір екі жердегі 2-4 адамымыз ғой, біз көп сөйлемейміз. Міне осылайша. Бұл деген сөз сөйлемегенге мақтанбау керек. Кез келген мамандықтың мұғалімі шешен сөйлеу керек. Ол қазақ қой. Қазақ шешен сөйлеген, шебер сөйлеген. Кез келген мамандықтың мұғалімі жырдан үзінді айту керек. Ол тәрбие. Педагог тек қана пән үйретуші емес, педагог баланы тәрбиелеуші. Өйткені сіз математик болсаңыз да, химик болсаңыз да, алдыңызға 30 баланың тағдырын берді ғой. Тәрбиелеуге берді. Оқытуға ғана емес, тәрбиелеуге берді. Сіз оны тәрбиелеуге міндеттісіз. Тәрбиені жүзеге асыратын не? Сөз. Тек қана сөз. Жай сөз емес, тәтті сөз. Шебер сөз, шешен сөз. Баланы ұйытатын сөз. Сондықтан педагогтың қарым-қатынасының ерекшелігі шешен сөйлеуде болып тұр. Ғалымдар жасөспірімдер мен мұғалімнің өзара қарым-қатынасының 5 түрін саралайды. Бірінші диктаттық қатынас, қатаң тәртіппен ресми қатынас ретінде білімді жолға қою. Сондай мұғалімдер болады. Қабақ онша ашылмай, сұсты болып кіреді, сұсты болып шығады. Баяғыда сондайлар көп болатын, ағайларымыз болатын. Журналды көтеріп кетеді, ешқандай артық сөз айтпайды, тапсырмасын береді, сұрайды, кетеді. Сізден бірақ тапсырманы қатаң сұрайды. Балалар оған дайындалады. Екінші, нейтралды қатынас, оқушылармен интеллектуалдық танымдық деңгейде еркін қатынас жасау. Бұл мұғалімнің өз пәніне ерекше ден қоюынан шығады, қабілеттілігінен шығады. Танымдық деңгейде мұғалім оқушының интеллектісін арттыратын қатынас. Танымдық деңгейін арттыратын қатынас. Мұғалімнің өз пәніне ерекше дайындығын білдіреді. Үшінші, қамқорлық қатынас. Тым өбектейтін, баланы мезетіп жіберетін қатынастар болады. Оқушының әрекетіне шошына қарап, үнемі ата-анамен байланыс жасап, мына балаңыз бүгін сөйтті, бүйтті, мен айтып едім, тыңдады. Міне осындай бір сәл мәселеден бір керемет үрей туғызып, бала ғой оның. Бала болғасын оның балалық жаза басу қадамдары болады. Бірдеңені
байқамай айтып қалуы мүмкін, аузынан шығып кетуі мүмкін. Қайсы бір баланың ондай әрекеттерін мұғалімнің өзі де жолға қоя алады, ата-анаға қатыспай ақ. Мысалы, кейбір сондай мұғалімдер болады, осы не өбектеп жақсы көреді бір баланы, өте жақсы көреді. Ой, сені көрсем сондай, мұндай деп. Не болмаса біреуден қатты үрейленіп жүреді. Конфронтациялық қатынас деген болады. Мұғалімнің бір баланы ерекше іштей жек көріп тұруы, қабылдамауы, оның жұмысына үнемі қанағаттанбауы, менсінбей қарауы, конфронтациялық қатынас. Бізде болған бір мұғалім айтады, бір балаға үнемі сенен адам шықпайды деп айтады. Сен ешқашан адам болмасын. Бір күні есік қағылып тұр дейді, бірнеше жылдан кейін. Есікті ашсам, сол бала әскери формада, қолында бір букет гүлі маған келіп тұр дейді. Сәлеметсіз бе апай? Мен армияға барып келдім. Сіз үнемі менен ештеңе шықпайды деуші едіңіз. Мен армияда мынандай жетістіктерге жеттім. Айып етпеңіз апай, сізді құттықтайын деп келдім. Жердің тесігі болғанда жер жарылып кіріп кете жаздадым дейді сонда мұғалім. Әлі сол мұғалім айтқан сөз есімнен шықпайды. Бұл рас, өмірде болған. Яғни бір балаларға сондай бір жек көрінішпен қарап, сондай бір соңғы нүктені қойып қою өте жаман қасиет. Тағы да 5-ші түрі ынтымақтастық қатынас. Бұл бірлесе жұмыс жүргізу, бір-біріне қамқорлық жасау, оптимистік сарында жұмыс істеу баламенен. Ой, сенден бірдеңе шығады. Кел мына тақырыпқа екеуміз бірдеңе жасайық. Жасалмай жүрсең, мен жәрдем берейін саған. Көрдіңіз бе? Міне мына материалды қара. Болады ғой балалардың шығармашылық еңбегіне осылайша мына ынтымақтастық қатынас дейді. Осындай диктатты қатынас, нейтралды қатынас, қамқорлық қатынас, конфронтациялық қатынас және ынтымақтастық қатынас деген қатынастың түрлері бар екен. Мұғалім сабақты дайындағанда тек қана теориялық тақырыпты ғана меңгертіп қоймау керек. Немесе тек қана қандай көрнекі қолдансам екен, немесе бағдарламадан қалып қалдым кеше мынаны тез өткізіп жіберейін деген сияқтымен қатар, оны да жолға қою керек. Мен қатар баланың адамгершілігін, ақыл ойын дамыту, жеке тұлға ретінде оны қалай қалыптастырамын деген мәселеге көп көңіл бөлуге тиісті. Өйткені психологтардың айтуынша, мұғалім мен оқушының өзара тіл табысуына ұмтылуы тек оқушының өсуіне ғана емес, мұғалімнің де қыр-сырына терең бойлауына мүмкіндік туғызады. Яғни оқушы ғана өсіп қоймайды, мұғалім де өзінің кемшіліктерін түзей отырып, баланы тәрбиелей отырып, кемшіліктерін түзейді. Мұғалім, адам туа мұғалім болмайды ғой. Бірте-бірте мұғалім болады. Әлгі тәжірибелі мұғалім, тәжірибесіз мұғалім деп айтқан сөз осыдан қалған. Мынау қазіргі оқу орталықтан да келеміз ол тақырыпқа. Тәжірибелі мұғалімдерді алуға тырысатыны сондықтан. Мұғалімдердің оқушымен қарым-қатынасында қандай жағдай ескерілу керек? Біріншіден, оқушыларда жағымсыз әрекеттер болмас үшін оларды психологиялық даму процесін бақылап отыру керек. Келгенде қандай еді, мынандай жұмыстар жүргізді. Сіздер естеріңізде болса, мынау тәрбие процесіне көп көңіл бөлетін, көп ықпал жасайтын мынау әдебиет сабағындағы мәтіндер. Мәтіндерді енді әдебиетте қазақ тілі бағдарламасында қазір кітаптардың қиындығы ол өз алдына әңгіме, бірақ онда берілетін мәтіндердің тәрбиелік мәні зор, өте зор. Сондықтан да кейбір әдеби мәтіндер балаларды тәрбиелейді, жақсыны үйретеді, жаманнан жирендіреді. Көрдіңіз бе? Сонда сіз баланың қайсы бір қасиеттерін көрген кезде, естеріңде ме балалар, өткендегі анау бала не істеуші еді деген сияқты мәселелерді айта отырып, баланы сіз жөн жолға салуыңыз мүмкін. Сондықтан мектепте мұғалімдердің ауысуы, кадрдың алмасуы жиі болмаған жақсы. Ондай жағдайда, жиі болған жағдайда жаңа келген мұғалім балалар танып біліп үлгермейінше келесі бір жаңа мұғалім келеді, одан келесі бір жаңа мұғалім келеді. Яғни баланың мінез құлқының қалыптасуына өте үлкен кедергі болады. Бір мұғалім өмір сүріп жұмыс істеп отырса, ол баланың өсу, өну, жоғарылау, биіктену дәрежесін жақсы біліп отырады, жақсы меңгеріп отырады. Мынау ауыл мектебінен вузға оқуға түседі, жоғарғы оқу орнына балалар, сонда өздерінің мұғалімдерін атап отырады, сағынып отырады. Себебі олар ауылда мұғалім алмаса бермейді ғой. Тұрақты мұғалімдер ғой ауылды жерде, шынын айтқанда. Сол тұрақты мұғалімдері оларды кішкентайынан бастап тәрбиелеп шығарған, өсіріп шығарған. Кәдімгі әлгі тардай болып кіресің, таудай болып шығасың деп айтатындай, Мұқағали айтқандай, тардай болып кірген баланы таудай болып шыққанша бір адам тәрбиелеп шығады десе де болады.
класс жетекшісі мысалы. Вот, бұл сондай даму процесін психология жағынан бақылап отырады. Екінші, әр баланың психикалық ерекшеліктерін зерттегенде оның бұрынғы қалпы менен бүгінгі қалпын салыстырып отыру керек. Бұл өте қажетті нәрсе. Бұрын қандай еді, бүгін қандай болды? Қандай өзгеріске жеттім? Ненің арқасында жеттім мен? Деген сөз. Сабаққа құлқы жоқ балалардың оқымауының әртүрлі себептерін анықтау керек. Біріншіден, бір бала оқу ісінің іскерлігінің қалыптаспауынан болады. Мәселен, қазақ тілінің маманымын мен өзі. Кейбір оқушылар болады жақсы дауыстап оқи алмайды. Бұл үйде отбасында қалыптаспаған. Әлгі ертегілер оқылмаған. Ешкім оның оқуына қызықпаған. Мәселен, өзімізде шешеміз марқұм, анамыз марқұм, ананы оқып берші, мынаны оқып берші, газетті оқып берші, ана күлпашты оқып берші деп біздің тілімізді шығарды. Біз ол кісіге, онда телевизор жоқ, ол кісілердің айналысатын ештеңкесі жоқ, мал бағады, сөйтеді, бүйтеді, жаңағы үй шаруасын істейді, кешке қарай шамның жарығында ерігіп отырады, ұйқысы келе қоймайды. Сосын жаңағы баласының оқып берген әңгімелерін тыңдайды. Өзінің балалық шағы есіне түседі, жақсы шағы есіне түседі, мысалы. Сол сияқты. Сондықтан бұның оқу дағдысы қалыптаспағандықтан балалардың бірі нашар оқиды. Екінші, бұны оқу іскерлігі дейді. Оқып, түсінігін айту деген сөз ол оқудың іскерлігі. Екінші, өзінің оқудағы мақсатын не екенін білмеуден. Сен болашақта кім боласың дегенде білмеймін дейтін балалар көп қой. Яғни мына оқып жатқан оқудың пайдасы не? Мақсаты не осыны оқығандағы? Оқымай-ақ та жүруге болады ма? Үшіншіден, еш нәрсеге қызықпайтын салғырттығының болғандығынан. Бұл психологиялық кемістік. Бұл отбасындағы кемістік. Баланы жасынан қызығуға тәрбиелеу, қыдыртпау, қызықтырмау, түрлі ойыншықтар әпермеудің арқасы, бұның аяғы не болатынын айтып отырмау. Көрдіңіз бе? Бұл отбасындағы кемшілік, жетіспеушілік. Тіпті кейде баланың белсенділігінің астарында мақтаншылық те болады. Тек қана баға алудың ниеті де жатады. Жақсы баға қоймаса, оқысы келмей қалады. Осы жағдайларда ескеру керек мұғалім. Оқушының мотивациясын жеке тану үшін мұғалімнің жеке басының қасиеттерінде үлгілі болу керек. Мысалы, жаңа айттық қой, оқытушы білікті маман ретінде танылса, сауатты болса, балалармен жұмыс істеудің қыр-сырын жақсы білетін болса, ол оқушының мотивациясын арттырады. Оқытушы сол мұғаліммен жұмыс істегісі келеді. Анау ағай, мынау ағай, немесе ана апай, мына апай, мен ол кісіге барам, оқимын осы кісіде деп. Ол кісі айтқан болады, мен оны істеуім керек деген сияқты. Ол мұғалімді кәдімгідей жан тәнімен қабылдап өзіне рухани басшы ретінде қабылдайды. Одан кейін мотив қалыптастыру оқушының белсенділігін туғызатындай жағдай жасау керек. Яғни оның ішкі қозғаушы тетіктерін жандандыру керек. Саған осы ұнай ма? Ұнайтын нәрсені жасатуға тырысу керек. Соның өзінің дамуына сай жұмыстың түрлерін беру керек. Баланың неге қызығатынын анықтау керек. Сондықтан берілген нәрсенің сапалы орындауына мүмкіндік туғызу керек. Біз қалай жасаймыз? Үйге тапсырма береміз, әсіресе мына әдебиетте, тілде, мысалға, математикада да солай шығар енді. Мен жағын маман болмағасын біле бермеймін, қандай жұмыс түрін жүретін. Мысалы, әдебиеттен тілді алатын болсақ, үйіне тапсырма береміз, эссе жазып кел, ананы істеп кел, мынаны істеп кел, бұрын шығарма жазып кел дейтін біз айтайық. Вот сондай жеке творчество, шығармашылық жұмыс берген кезде, сол түбегейлі әрқайсысына баға беріп қарап шығуға кейде мүмкіндік болмайды. Под общий шумок дейді ғой, под шумок кетіп қалады кейде. Баланың ой өрісінің даму деңгейі бізді онша көп қызықтыра қоймайтын уақыттар болады. Шаршаймыз, күндегі тірлік, күндегі сол бір бала. Көрдіңіз бе? Бұндай салғырттықтан біз баланың белсенділігін арттыра алмай қаламыз, мотив жасай алмай қаламыз баланың өміріне. Осындай талаптар ескерілген жағдайда мұғалім мен балалардың арасы өзара бірігіп, бірлесіп, жұмыс істеп, бірін-бірі жақсы тануына жол ашылады. Енді осы айтылып отырғанның барлығына мән бере қарасақ, қымбатты тыңдармандар, баланың қалыптасуында мұғалімнің рөлі ерекше екендігін байқаймыз. Қарым-қатынас мәдениеті дегеніміз не? Бұл біріншіден балаға деген адамгершілік қарым-қатынас. Ол баланың болашақ қамын ойлау, баланың тұлғасын адам ретінде сыйлау. Алдымызда тұрған 6 жасар бала емес, алдымызда тұрған адам. Біз оған менсінбей қарауға құқымыз жоқ. Осы мамандықты біз өзіміз таңдадық.
Бізге ешкім әкеп бөтен біреудің баласын мә тәрбиелеп бердік берген жоқ бізге. Біздің өзіміздің жұмыс стиліміз осындай. Дәрігер таңдамайды ғой. Мына жер ауырып отыр екен, бұл маған керек емес демейді. Көмектесуге тырысады. Өзі жұмсайды, анаған барыңыз, мынаған барыңыз деп. Сол сияқты ғой. Біздің де жұмысымыз сондай. Баланың түрін таңдамаймыз, жасын таңдамаймыз. Егер бізге бірінші сыныптың баласын берсе, демек біздің мұғалімдік деңгейіміз сондай болғаны. Егер бізге 10-шы сыныптың баласын берсе, демек біздің жоғары біліміміздің болғаны. Енді жұмыс істеңіз осы ғана. Оның сіз болашақ қандай адам болатынын қамын жеңіз, қамқор болыңыз, оған адамгершілікпен қатынас жасаңыз. Бұл үлкен педагогтық мәдениет, қарым-қатынас мәдениеті. Педагогтың өз қызметіне жауапкершілікпен қарауы, шеберлігін үздіксіз жетілдіріп отыру, үздіксіз оқу үстінде, үйрену үстінде болу, баланың дамуына әсер ету, шығармашылықпен айналысу. Бүгінгі кешегі айтқаныңызбен, бүгінгі бұрынғы білгеніңізбен шектеліп қалмаңыз. Өмірде жаңалық, күнде жаңалықтар туындап келе жатыр. Үйреніңіз, біле беріңіз, білген үстіне көре, көрген үстіне көре, білген үстіне біле беріңіз. Әлгі көре көсем болдым, сөйлей шешем болдым деген сөз осындайдан қалған. Педагогтың өзіне деген қарым-қатынасы, яғни іскерлік қасиеті, кәсіби қабілеті, іскерлік қасиеті, өзінің сыпайылығы, кез келген адамды құрметтей білу іскерлігі. Жарайды, жақсысыз, сәлематсыз ба? Ұнай ма сізге, ұнамай ма? Сіздің адамдарды таңдауға ешқандай құқыңыз жоқ. Сіздің алдыңызға келген адам, ол адам. Сіз оған ол адамның түріне қарап, мінезінің шәлкестігіне қарап, өзіңізді өзгертпеуіңіз керек. Сіз бір өзіңіздің қалпыңызда тұрыңыз. Ол кісі дөрекі болса, сіз сыпайы қалпыңыздан танбаңыз. Ол кісінің дөрекілігіне дөрекілікпен жауап берсеңіз, сіз онда өзіңізді жоғалттыңыз. Сіз онда педагогтықтан кетіп қалдыңыз. Педагогтық мәдениеттен кетіп қалдыңыз. Кәсіби ынтымақтастығы, педагогтың әріптестерімен қарым-қатынастығы өте рөл атқарады үлкен қарым-қатынас мәдениетінде. Ұжыммен бірігіп жұмыс істеу, әріптестеріне көмек беру, жолдастық, кәсіби сыпайылық пен әдептілік. Яғни өзіңіздің ортаңызда өзіңіздің орныңызды ойып алуыңыз керек. Сіздің ортаңызда белгілі бір орныңыз болу керек. Сіз дегенде орнынан тұратындай жағдайға келуіңіз керек. Сізге ешқандай жаман сөз ілеспеу керек. Көрдіңіз бе? Бұл сіздің өзіңізге деген, әріптестеріңізге деген құрметіңізден туған нәрсе. Педагогтың азаматтық бағыты. Енді ол өзіңіз білесіз, патриоттық сезім болу керек педагогтың. Мемлекеттік конституциялық заңдарын сақтау керек, сүйіспеншілікпен қарау керек отанға. Соны балаларға жеткізу керек. Соны балаларға түсіндіру керек. Әрбір өткізген сыныптық сағаттарыңызда, әрбір өткізген жай сабақтарыңыздың өзінде, мейлі оған қатысы жоқ болсын, патриотизмге қатысы жоқ сабақ болып жүріп жатсын, физика жүреді, химия жүреді, басқа жүреді, тауып алыңыз. Не керек осы нәрсе? Не үшін керек? Кімге керек? Отанға бұның қажеттігі қанша? Өйткені ол біздің отанымыз. Өмірді сыйлау, оған қарым-қатынас, өмірлік көріністерге қатысу. Мына өмірдің гүлденуіне әсер ету, әрекет жасау. Өмір деген адамға бір-ақ рет берілетін, оның керемет ғажайып дүние екендігін, және оны өкінбейтіндей етіп сүйіп өтуге, сүріп өтуге тырысу керек екенін айтыңыз. Педагогтың руханилығы бұл дүниетанымы, педагогтың қалыптасқан дүниетанымын мойындау, басқа да көзқарастарды сыйлау. Руханилығы деген сөз педагогтың дүниетанымының мықтылығы деген сөз. Ол мен ғана білем деп емес, басқа білетін адамдарға құрметпен қарау деген сөз. Солардың айтқан сөздерін, істеген әрекеттерін өзіңізге қабылдап алу деген сөз. Жан дүниеңізді байыту деген сөз сол арқылы. Бұл педагогтың рухани байлығына жатады. Міне қарым-қатынас мәдениеті деп айттық біз оны. Қарым-қатынас мәдениетіне осындай жағдайлар келеді. Қазіргі уақытта біздің мектептерде үлкен қиындық болып жатыр. Ол деген сөз білім деңгейлері арасында сабақтастық үзіліп жатыр. Жалпы білім беру мен жоғары білім жеке құрылымдар ретінде ғана өмір сүріп жатыр. Мектеп өзінше, вуз жоғары оқу орны өзінше деген өмір сүріп жатыр. Бұл жағдай мектеп бітірушілерді жоғары орында білім алу үшін қосымша даярлау тәрізді артық жүйеге жүгіндіріп отыруға тура келді.
Ол мені қалай түсінесіздер? Мысалы, жоғары орта білім беру мектептерінде осы көптеген келеңсіздіктер, сабақтардың қиындығы, педагогтардың шеберлігінің таяздығының арқасында өзің оқып кел, өзің істе, сен істеуің керек, мен немене, міне осындай жағдайлардың қалыптасуының арқасында бала білімі толық ала алмай жатыр. Немесе екінші жағынан алғанда бір балада бұрынғы кезде 26 бала болса, оқушы кезде 2 класс етіп бөлетін. Қазір 30-35-ке шейін бала отырады. Екіншіден, мұғалімнің жұмыс аясы кеңейіп кетті. Қағазбастылық көбейіп кетті. Көп қиындықтар бар қазір. Соның арқасында, солардың кесірінен былайша айтқанда, мұғалімнің баламен жете жұмыс істеу мүмкіндігі азайып барады да. Және бір кесір, және бір қиындық, ол мектеп оқулықтарының күрделеніп кетуінің арқасында. Балаға игеру қиын. Осылардың себебінен жоғары мектеп бітірген баланың өз бетінше сол бітіре салып, бұрынғы біздер сияқты бітіре салып, ешқандай қосымша оқусыз, ештеңкесіз мектептің білімімен жоғарғы оқу орнына түсіп кету мүмкіндігі азайды. Мектеп оқушылары міндетті түрде қосымша даярлау оқу орындарына жүгінетін болды. Ақшамен оқу, қосымша оқу. Не бұл сабақтастықтың үзілуі деген осы. Ақшасы бар отбасы оны оқытып алады. 3-4 сабақтан дайындайды. Ай сайын сонша ақшадан төлейтін кейбір отбасының мүмкіндігі болмайды. Олар жоғары оқу орнына салмайды. Міне, бүгінгі қиындық осы жағдайлар. Осы жағдайлар мектеп бітірушілерде өзінің болашағын жоспарлауда таңдауының бұлдырлығын туғызады. Оқушы мен мұғалімнің қарым-қатынасы және педагогикалық әдептілік. Баланың ақылы, сезімі, қайраты мұғалімнің жігерлі ықпалы арқасында жетіледі. Аймауытовтың сөзі. Мұғалім балаларына салақ, селқос қараса, олардың жан қуатын кемітіп, тәрбие де бере алмайды. Қай ғасырдағы Аймауытовтың сөзі сол қалпында дәл келіп отыр. Ақылы, сезімі, қайраты мұғалімнің жігерлі ықпалының арқасында жетіледі. Мұғалім балаларына салақ, селқос қараса, оның қуаты кемиді. Немесе қандай бір мамандықтың болмасын айрықша белгісі. Ол педагогтың әдебінде. Педагогтың әдебі жақсы болса, әдепті педагог деген сөз мұғалім кәсібінің ерекшелігін көрсетеді. Әнші үшін ән, музыкант үшін музыка. Ол қандай қажет болса, мұғалім үшін педагогтық әдеп сондай қажет. Ал педагогтық шеберлік деген не? Ол тек мұғалімнің әдістемелік сауаттығы ғана емес, ол әр сөзді оқушыға жеткізе білу. Олардың толық қабыл алуы, оны бойына сіңіруі. Айттым, кеттім деп емес. Осы мен бүгінгі айтқан сөздерімнен баланың құлағына не кірді? Баланың жанына бір нұр құя алдым ба бүгін? Bir жақсылықты құйып кеттім бе? Жоқ, берілген тапсырманы айтып шығып кеттім бе? Бала менің бүгінгі айтқан сөзімді ойланар ма екен? Жоқ, ұмытып қалар ма екен? Сіз апай айтқансыз бұл туралы бұрын. Мен есімде десем деген сөз керемет бақ. Демек сіз ұғындыра алдыңыз, санасына сіңіре алдыңыз деген сөз. Міне бұл нағыз педагогтық шеберлік осында. Учинский айтқан педагогиканың теориясын қаншама жетік білгенмен, осы педагогикалық әдептің қыр-сырын меңгермейінше мұғалім қолы жақсылыққа, қызыққа, жетістікке жетпейді. Қалай еткенде әдептен алыс мұғалімді оқушы сүйіп құрметтейді. Тек қана әдепті болғанда сүйіп құрметтейді. Педагогикалық әдеп дегеніміз мұғалімнің әрбір нақты іс үстінде тәрбие мәселесінің ең ұтымды әдіс тәсілдерін қолданып, оқушыларды еліктіріп әкететін кәсіби сапасы. Педагогикалық әдеп дегеніміз мұғалімнің жан-жақтылығы, оның идеялық сенімі, жүріс-тұрыс мәдениеті, мамандыққа байланысты ізденіс жиынтығының молдығы. Педагогикалық әдеп. Сенімділігі, идеясының сенімділігі, жүріс-тұрысы мәдениеттілігі, мамандығына байланысты шығармашылық ізденістерінің молдығы. Жас ұрпаққа білім тәрбие беретін бала жанның бағбаны мұғалімдер қандай болу керек деген сұраққа, біріншіден мұғалімнің ары таза, адал, инабатты, сыпайы, төзімді, кешірімді. Екіншіден мұғалімнің ой-өрісі кең, білімді, мамандығына сай, өз мамандығын сүйетін
шәкірттеріне тұжырымды дәл айтып түсіндіре алады. Үшіншіден, мұғалім өз оқушыларына беделді ұжым арасында сыйлы болу керек. Төмендегіше қарастыратын болсақ, мысалы мұғалім басшы ретінде тұрса, оның беделі биік, бедел тырнақшада тұр. Оқушылардан ол тек қана тіл алуды талап етеді. Бұл өзі үнемі оның өзінің күшіне сенетін жендетке, рақымсыз, қатыгез адамға ұқсайды. Ол үнемі оқушыларды кінәлайды, қорқынышты ұстайды. Ол оқушылардың жасырын кемшіліктерін және құпия қорқыныштарын біліп қояды. Сондай тәжірибелі мұғалім, одан балалар үнемі қорқып жүреді, сескеніп жүреді. Ол өзінің осы бір білімділігін тырнақша қалғанда, өзінің беделін қолдауда шебер пайдаланады. Өзі принципшіл. Ол мұғалім кез келген сұраққа жауап беру керек. Кез келген жағдайда бір ғана көзқарас болу керек деп ойлайды. Бұның нәтижесі, мұғалімнің мұндай мінез құлық түрінің нәтижесі оқушылардың ренішін туғызады, қақтығыс, конфликт туғызады, қарым-қатынас жасауда шыншылдықтың жоғына әкеледі. Яғни олардың қарым-қатынасы шынайы емес деген сөз. Ол сыйламайды, қорқады. Бұл мұғалім басшы деген жағдайда. Мұғалім компьютер болған жағдайда, оның беделі белгілі бір аймақтағы негізделген білімді ғана меңгерген. Ол оқушылардан білім, жаңалық, дәлел талап етіп отырады. Өзінің түсі суық, белгілі жағдайда айтатын роботқа ұқсайды. Ол көбінесе сөйлегенде бәрімізге белгілі, мынандай бір ой бар, барлығы біледі деп сөйлеп бастайды. Өте суық, қатал, жабық адам. Мұндай мұғалім компьютер деген топқа кіреді. Нәтижесі қандай? Оқушының өз өзіне сенімділігі азаяды. Сабақта жағымды көңіл күйі болмайды. Соңында оқушылардың оқу мотивациясы төмендеп, тіпті пәнді жек көріп те кетеді. Бұл мұғалім компьютер болған жағдайда. Яғни ол белгілі бір шеңберде ұстайды өзін-өзі мұғалім. Оқушылардан тек қана білімді, жаңалықты, дәлелді айтуды талап етеді. Суық робот сияқты. Көрдіңіз бе? Шығармашылық дамуға мүмкіндік бермейді деген сөз. Бұл оның интеллектуалдық баланың өсуіне мүмкіндік бермейді деген. Қарапайымдылық жоқ деген сөз. Мұғалім қиналушы, оның беделі қақтығысқа түспеушілік. Ол қорқақ. Ол оқушылардан тіл алуды, тыңдауды талап етеді. Көбінесе болмасын нәрсе үшін үлкен құрбандықтар шығарады. Ол өзіне қатысты жұмыс болмаса да, қақтығысқа түспеу үшін үнемі басқаның жұмысын орындап береді. Бәрінен бұрын сол қақтығыстан қорқады, үнемі өзін кінәлі сезінеді. Оқушының мәселесі оның көңіл күйін түсіреді. Егер оқушыда бір мәселе болып қалса, мұғалім бірінші өзі кінәлайды. Қиналушы. Бұл кім? Бұл қандай мұғалім? Ол ешкіммен қақтығысқа түспесе ме екен? Оқушылармен тіл табысуға қандай мүмкіндік жасасам деп өзін құрбандыққа да шалады. Керек десеңіз оның жұмысын істеп те береді. Ол өзін үнемі кінәлі сезініп жүреді. Үйрете алмадым ау, білдіре алмадым ау. Енді менен не істеймін? Әрине мен жақсы айта алмағасын ол білмей жатыр. Нәтижесі оның бағыты оқушы үшін зиян. Кейбір оқушыларды бұл мұғалімдерді бағындыруға итермелейді. Кейбір оқушылар ол мұғалімдерді өзіне бағындырады. Яғни айтқан істемейді, мұғалім сосын оны қорқақтап, тағы бір балана бір мінез шығып қала ма деп оған қарсы сөйлеуге қорқады. Мұғалім дос, таныс, оның беделі әйгілілік. Оқушылардан ол жақсы қарым-қатынасты талап етеді. Ол мейірімді жолдас, әрқашан барлығын кешіре береді. Мұндай мұғалім ешқашан әрдайым проблемасы жүреді. Оқушылардың проблемасына да немқұрайды қарайды. Нәтижесінде оқушыда жауапкершілік сезім жоқ. Бұл мұғалім таныс, дос болған жағдайда. Психологтар педагогикалық қарым-қатынастың нәтижесі мұғалімнің баланы біліп тануына және әр баламен диалогқа түсуіне байланысты деген. Әрине, қанша тәжірибелі мұғалім болса да, баламен қарым-қатынас жасау, әр баланы білу, оны тану, іс-әрекетке кірістіру, сөйлеттіру мұғалім үшін оңай емес. Сондықтан да жаңағыдай категорияда мұғалімдер қиналушы мұғалім, компьютер мұғалім, басшы мұғалім. Бұлар әрине мұғалімдермен, оқушылармен қарым-қатынаста өте үлкен қиындықтарға келтіреді және олардың еңбегінде жақсы нәтиже болмайды. Мынандай жағдаяттарға берейік. Бірінші жағдаят. Сәкеннің ұялы телефонын азамат сабақ үстінде алып ойнап отырады.
мұғалім оны байқап, ұялы телефонды алады да тәрбие меңгерушісіне береді. Өйткені ол оқушының сабақ үстіндегі мұндай әрекетін басқа жолда байқап ескертулер жасаған. Сен үшін менің телефонымды алып қойды деп екінші оқушы бір-біріне ренжисің артып төбелеске алып келеді. Сіздің әрекетіңіз қандай? Бала басқа баланың телефонын алып қойған. Оны апарып ол завучқа берді дейік, тәрбие жетекшісіне, немесе сынып жетекшісіне, мұғалім. Екеуі бірімен бірі төбелесіп қалды. Сіздің әрекетіңіз қандай? Осы жағдайды байқауыңыз керек. Не істеу керек бұндай жағдайда? Екінші жағдаят, болашақ заңгер болғысы келетін оқушы химия сабағында бұл пән менің болашақ мамандығыма қажет емес, маған қатысы жоқ деп кітабын сумкасына салып қойды. Не істейсіз? Үшінші жағдаят, Аманжол үнемі сабаққа ұйқысыз келеді, шашы өскен, киімі үтіктелмеген, бірақ осы түріне қарамастан үнемі сабаққа дайындалып келуге тырысады. Оқушылардың арасында ешқандай достары жоқ, ешкіммен араласпай өз бетімен жүреді. Сіздің әрекетіңіз қандай? Яғни киім-кешегіне де қарамайды, шашына да қарамайды, бірақ сабаққа дайындалып келеді. Дегенмен достардың сыныптың ішінде ешқандай досы жоқ. Өзімен өзі тек қана сабақ оқып жүрген бала. Сіз не істейсіз осы баламен? Ұстаздарға мынадай 10 кеңес жазылған. Сыныпқа көтеріңкі көңіл күймен кір. Өзіңнің үйіңдегі болған нәрселер, келеңсіз жағдайларды мектепке сүйреп келме. Әсіресе әйел мұғалімдерге айтсақ. Алдымен үйрет. Сосын барып талап ет. Үйретіңіз, шаршамай үйретіңіз. Үшінші, оқушының тәртібі мен білімін бағалауда әділ бол. Төртінші, балаларға берген уәдеңе берік бол. Уәде бердіңіз бе? Орындаңыз. Міндетті түрде. Өтірікші болмаңыз ешқашан. Ой, ол апай сондай айтады да қояды. Әкелем деген әкелген жоқ. Айтам деген айтқан жоқ. Апай, сіз айтам деп едіңіз ғой, өткенде бірдеңе көрсетем деп едіңіз ғой. Ой, балалар, есіме шығып кетті келесі сабақта. Міне осындай нәрселер мүлдем болмау керек. Әрқашан сабырлы, шыдамды болу керек. Сабыр төбе сары алтын. Сабырсыз қалар ұятқа деген осыдан қалған шыдамды болу керек. Өйткені баланың аты бала, үйдегі баланың өзі бір-екеуінің өзі білдіреді, а мектептегі 25-30 бала әрине көп білдіреді. Сабыр сақтамасаңыз, шыдамды болмасаңыз, онда мұғалімдік беделден айырылып қаласыз. Оқушының құпиясын сақтаңыз. Сізге оқушы өзінің шынын айтты ма? Сонда ғана оқушылар сізге жан дүниесін ақтарады. Сонда ғана ол сізге шындығын айтады. Сонда ғана ол сізді өзіне жақын тартады. Жақын тартпайынша оқушы мұғалімді, онымен бір адам болып кетпейінше олардың бірлескен шығармашылық жұмысы болмайды. Жұмысында нәтиже болмайды. Оқушыдан өзің орындамайтын істі талап етпе. Сіз өзіңіз білмейсіз бе, оны балаға орындап кел деп айтпаңыз. Тәртіп сақтауда бөтен кісінің беделіне сүйенбе. Тәртіп сақтауда, яғни бөтен кісі деп тұрған өзіңіздің жаңағы мектептің оқу тәрбие жөніндегі орынбасары, директордың өзі деген сияқты, сынып жетекшісі, бөтен кісінің беделіне сүйенбеу керек. Сіз өз сабағыңыздың өзіңіз қожасысыз. Сіз өз сабағыңыздың өзіңіз иесісіз. Осы сабақтың ішінде шу шығып жатса, сіз балаларды бағындыра алмай жатсаңыз, ол сынып жетекшісінің кінәсі емес, ол өзіңіздің кінәңіз. Демек, сіздің сабағыңыз қызықсыз болып жатыр деген сөз. Мәселе өзіңізде. Оқушыға сенім артыңыз. Сеніңіз, оқушы жасайды. Сенім артқанды орындауға үйрену керек олар. Мен саған сеніп едім ғой деп қатты ренжіп айтсаңыз, бала ұялып қалатындай дәрежеге келу керек. Оқушының ата-анасын сыйлаңыз. Ол туралы ешқашан жаман сөз айтпаңыз. Ата-анаң қайда қарап отыр? Мұндайды неге айтпайды сендерге? Демеңіз. Енді өзіңіз білесіз ғой, біз бәріміз мұсылман адамбыз, мысалға. Ата-ананы қалай құрметтеу керек дегенде оларға үйінде ата-анасы айтып отырады дейік. Ал сіз келесіз де ол кісілердің беделін түсіріп, абыройын кетіріп, жаман жақтарын айтасыз. Тырнақшадағы жаман жақтарын. Қарамайды екен саған. Айтпапты ғой саған. Көрдіңіз бе? Ешқашан беделіне нұсқан келтірмеңіз. Айтатын ескертуіңізді ата-ананың өзіне айтыңыз. Менің байқауымша, онда да жұмсақ түрде, менің байқауымша, менің ойымша, бәлкім, егер де сіз бұлай жасағанда, міне осылайша ғана ескерту жасаңыз. Енді 21 ғасыр келіп тұр ғой. Бұдан да амандық болса жарыста жақындап қалды. 30 жыл өтіп бара жатыр. Жеке көз қандай мұғалім болу керек 21 ғасырда? Жеке көзқарасы бар, және соны қорғай білетін,
жігерлі тұлға болу керек бүгінгі мұғалім. Маман болу керек бүгінгі мұғалім, нағыз маман. Өз ісінің шебері болу керек. Педагогтық психологиялық білімін күнделікті ішінде шебер пайдаланатын адам болу керек. Білім беру негіздерін өз бетінше оқып үйренуге оқушыны баулитын адам болу керек. Оқушыны шығармашылық ізденіске баулитын адам болу керек. Педагогикалық жағдаяттарды, дәйектерді, құбылыстарды таңдай білуі және солардың пайда болуының себеп салдарын анықтай білуге бейім болу керек. Мұғалімнің адамгершілік, саяси әдеби идеялық ұстанымы жұмысында көрініс тауып тұру керек. Бала оны байқап отыру керек. Ғылым мен техника жетістіктері негізінде кәсіби даярланған маман болуға тиіс. Міне, бүгінгі заманның мұғалімі осындай болғанда ғана оқу тәрбиесінде, балаларды болашаққа тәрбиелеу жұмысында үлкен жетістіктерге жетеріміз сөзсіз. Демек, манадан бері біздің айтқанымыз жалпы оқушылар мен мұғалімдер мен оқушылардың арасында, адамдардың арасында қарым-қатынастардың өмірдегі алатын орны айрықша деген сөз.